Arasında da so ata-аналарга каз көп айтып жатırmız. Бизди шыдамсыз кып койган, әлсиз кып койган. Кара, балага а десе аузына тыгып жатыр ғой, бала уже шыдамсыз. Каз одан кимна интернет дегенше, мына жұлдыздарға айтып жатыр ғой. Интернетке анау әр жеген тамағыңды, ана тез жеткен жетістігіңді көрсете бермеш. Ки мына жақта ғана ауылда отқан небір жігіттер байығысы келеді, сен сияқты өмір сүргісі келеді та. Бірақ ол қара жұмыспен жеткісі келмейді ол. Ол тез тапқысы келеді. Мен бір мысал айтайын. Бір жігіт баратты картошка кетті. Бірінші жыл. Картошка болмай қалады. Сүйтетті картошка болмай деген дейді. Ол өзінің бас жетпей тұрған түсініп тұрған жоқ. Екінші жыл пияз кетті. Ол да болмай қалады. Үшінші жыл баклажан кетті. Ол да болмай қалады. Сүйтетті мына егін деген болмай деген дейді тастайды. Бірақ қараш айтқан мына өмірде жеңілмеген адам еш уақытта жеңіске жетпейді деген. Ұрынбаған адам еш уақытта пайда таппайды деген. Ол бірінші жыл картошканы екті ғой. Ол одан жеңілгені, ол оны әлі білмейтін еді, бірақ ол жылы картошканы қай уақытта не болатынын түсінген еді ғой ол. Ол екінші рет еккен кезде, екінші жыл картошка ексе бар ғой, ол енді өзімен өзі болар еді. Еккен әлі изучать етіп жатыр, үйреніп жатыр. Үшінші жылында ол пайда көрер еді та. Ол үш жылда үш нәрсе екті. Ол үшеуінің қарауы, баптауы үш түрілді. Шыдамсыздық көрдіңіз ба? Ана секрет, секрет, секрет. Байша қарап отырсаң, ана ет емес, балық емес деген бар ғой. Бәрін көріп отыр, бірақ біреуінің маман емес деген сияқты нәрсе ғой.